Армысыздар, тікелей эфирде іскер хабары. Бағдарламаға біз ылғи бизнесте жүрген, істің көзін тапқан, ретін келтіріп отырған жандарды шақырамыз. Сондағы біз көздеген мүдде азаматтарды кәсіп, бизнес бастама ашуға шақыру. Ендеше көрермен, біз бүгін балмұздақ бизнес туралы айтамыз. Студия қонағы Банур НС жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бас директоры және құрылтайшысы Нұрғожин Азамат Оразбайұлы. Және осы серіктестіктің директоры Альмағамбетов Дәурен Бақытқазыұлы. Қош келдіңіздер. Ең алғашқы сұрағым Азамат Оразбайұлы. Компанияның құрылтайшысы өзіңізсіз. Бизнес бастағанда анау-мынау емес, біздің жаңағы нарықта жоқ тәтті бизнес таңдапсыз. Неліктен осы бизнеске түріне таңдау түсті? Қалайша таңдау болды? Біз бұрын басқа бизнеспен араласқанбыз. Құрылыспен өте жақсы жұмыс істегенбіз. 2008 жылы біз кризис болғанда жаңа құрылыс товарын компанияларға беріп, солай біздің ақшамызды қайтара алмадық та, сосын ойладық, немен айналысамыз деп. Соның ішінде балмұздақ жұмыс жаңа шығаратын ой болған. Бірнеше ойларымыз болды, сол ойларымыздың бәрін жаңағы қарадық. Қандай перспектива бар, конкуренция деген бар, солай сұрақтарын жеңіл бизнес деп ойладық балмұздақты. Бизнес жасау жеңіл мекен? Бизнес жасау, любой бизнес ол қиын, қиын де жеңілді. Мысалы, жай... Несімен қиын, және несімен жеңіл сіз үшін? Мен үшін жеңіл, жеңіл жағы, жаңағы, мысалы, сіз, мен бизнесмен болғасын, мен үшін, мен семья үшін, мысалы, мен таңертең 8-де, мысалы, жұмысқа бару қажет емес, бағам сол жағы жақсы. Екін. Сосын, мысалы, тек қана өзім үшін өзіме жауап берем. Мысалы, бизнес жақсы өтпеді ме? Өзім кінәм, өзіме. Түсінікті. Ал бұл бизнес табысты ма? Әрине табысты. Любой бизнес табысты болу керек. Онда табысты болмаса, ол бизнес емес, ол басқадай оның атау керек, бизнесің аты ол табыс қой. Ендеше, Азамат, айтыңызшы, сөзіңіз аузыңызда, өзіңіз айты отырсы табыстымын деп, коммерциялық құпия болғанмен, жалпы осы бизнеске қанша қаражат салдыңыз және қаншасы өтелді күні бүгін? Қаражат деп бәрі сұрайды, қанша қаражат керек деп. Ол бірінші сұрақ емес, қаражат деген, мысалы, бизнеске қаражат емес, оған күш керек, басқа күш, ойда көп болға дейсі. Мысалы, жаңағы бастағы кезінде көп ойлау көріп, жаңағы жанды әрпістерді жақсы ұстау көріп, мысалы, бәрі коллектив дейді ғой, тек қана мен емес жұмыс деген, бәрі жаңа коллектив. Бір идея төңірегінде жұмылу керек дейсіз. Бірақ дегенменде қанша қаражат салдыңыз бизнеске және қаншасы өтелді күні бүгін? Бір үш жылдың жылда біз 200 миллион теңге дейсіз алдық қаражат. Өтелді ма? Е, өтелді, е. Біздің студиямызда осы серіктестіктің директоры Альмағамбетов Дәурен Бақытқазыұлы келіп отыр деп таныстырған болатынбыз. Дәурен Бақытқазыұлы, айтыңызшы, сіздер шығаратын Бамбино балмұздағы әр түрлі қалаларда таратылып, жаңа тұтынушыға ұсынылып отыр. Бұл итальяндық бренд менің білуімше, бірақ бізде Қазақстанда жасалатынын білеміз. Технологияны қалай әкелдіңіздер? Жалпы Қазақстанда осы технологияны ендіру, қою, мамандарды тәрбиелеу қиын болған жоқ па? Енді басында қиыншылық көрдік енді, ол қиын болмады деп айта алмаймыз оны. Жаңағында Азамат Оразбайұлы айтып кеткенде, 2008 жылы кризиспен келгенде бізде өте сұрақ сондай тұрды. Ары қарай не істейміз дегенде, сонда мына қазір
диверсификация дейді ғой экономиканы, соның бізде өз компаниямызда диверсификация істеп, мінекей Қылыстан балмұздаққа кеттік. Сондықтан басқа қалаларда балмұздақ, мына бұрынғы гормон завод деген нәрселер бар ғой. Әр қалада болатын, Астанада да болатын ол, бірақ кезінен ол жабылып, Астана қаласының тұрғындарына сондай болған жоқ. Сондықтан біз сол Италиядан осы ойды әкеп, осында Қазақстанда енгізіп, Қазақстанда жасалынған деп басымыз көтеріп айтатын кез келді. Сондықтан осы Қазақстанда жасап жатырмыз. Италиядан кейбір құрамдарын сол жақтан алып келеміз. Технологияның бәрі Италиядан келген. Және өнімде тұрған оборудование дейміз ғой, сол оборудованиенің бәрі Италиядан келген. Технологияны Қазақстанға келу қол жетімді болды ма? Онымен де қиыншылық көрдік. Расы керек, қазір бізде мына технолог дейміз ғой, технологтармен өте сондай проблема болып тұр да. Сондықтан ең бастысы технолог қой, технологический жағы деген сол. Италиядан бізге мамандар кеп, біздің компанияда істеп жатқан технологтармен жұмыс істеп, сол технологияны біздің компаниямызға енгізіп, сөйтіп көтеріп келатырмыз. Қазақстанда жасалған балмұздақ деп таныстырдыңыз жаңа. Ал өнімнің шикізаттары қайдан алынады? Әрине, өнімнің шикізаттары бәрі Қазақстанда жасалғандан боқтан, бәрі де осы жақта алынады. Осы Ақмола облысының серіктестіктермен істеп жатырмыз біз. Таза табиғи сүтпен ғана істейміз, таза табиғи қаймақпен ғана істейміз. Ешқандай мына кейбір өнім бар ғой, сүт шығаратын, сүт ұнтақтан шығаратын, ондай біз қабылдамаймыз, тек қана сондай табиғи құрам өнімдерін біз сонымен істеп жатырмыз. Тамаша. Ал тағы да коммерциялық құпияны сұрағым келіп отыр сіздерден. Бір балмұздақтың құны қанша тұрады? Қайсыңыз жатырсыз? Бір балмұздақтың таза құны? Таза құнын енді айта алмайтын шығармыз біз таза балмұздақтың бір құнын. Өткені былай пайызбен келтіргенде, мысал үшін сатылым бағасынан 20% сол болатын шығар. Бірақ оны сіздер ойлап қалмаңыздар, қалған 80% таза прибыль болып кететін, ондай болмайды. Өйткені оның ішінде тағы да мысал үшін 20% көлемінде аренда деген нәрсе бар. Қызметкерлердің жалақысы болады. Бір 20-25% пайыз сол қызметкерлердің жалақысы болады. Сонымен бәрін қосқанда 20-25% қалады. Тамаша. Ал қызметкерлердің жаңағы, қызметкерлер туралы айта кеттік, қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыздар күні бүгін? Бізде сезонный бизнес. Маусымдық бизнес саналады. Жазды күні бізде 100-ге дейін, 100 адамға дейін жетеді. Қысты күні 40-45 адам жұмыс істейді. Қызметкерлерді таңдауда белгілі бір талаптарды ұстанасыздар ма? Қандай принциптерге сай қызметкерлерді таңдайсыздар? Бізге кім керек? Бізге жастар сондай жұмысқа ұмтылайық деп. Талабы бар. Талабы бар. Жаңағы балмұздақты жақсы көреді. Сосын жалпы өз кәсібіне адал азаматтарды, ал талантына қарай адамды жаңағы мамандыққа баулу ісіне қатысты не айтар едіңіздер? Жаңағы итальяндық бренд балмұздақты бізде дайындау үшін мамандарды да Италияда дайындайтын шығарсыздар. Енді кәсіби оқыту деген болады ма? Түсіндік. Енді басын айтсақ, мінекей 100-ге адам жұмысшылар істеп жатыр дейміз ғой біз. Негізі жалпы компания бойынша бізге мінекей 7 жыл бойы істеп келеміз ба, 7 жылдың ішінде енді біздің жұмысшыларымыз 80-85% сол ең басынан бізбен бірге келе жатқан сол жұмысшылар. Өйткені біздің компаниямыз жоғарғы деңгейде жұмыс істеп жатыр. Мінекей өзіңіз айтып отырсыздар, Италиядан кеп технология алып жатырсыздар дейсіз. Сондықтан көп істегісі келеді.
Сол, мысалы үшін, өсіресіздер ма деп отырсыздар. Жалпы, әрине өсіреміз, мінекей, осы кездесудің басында айтып кеттім ғой мен. Бізде технологтармен проблема баршылықтан, сондықтан, мысалы үшін, өз технологтарымызды өзімізде өсіріп келеміз. Мысалы үшін, ең басында бізге фасовщица ретінде келген жұмыскерлер қазір компанияның ішінде компаниямен бірге өсіп жоғарғы дәрежеге жетіп бізбен бірге жұмыс істеп келатыр. И сонымен қатар өз-өздерін біз технологпын деп айтуға келеді олар. Тек мамандар дайындайсыздар және мамандар дайындаймыз. Және менің білуімше тұрақты мамандарды тұрақты ұстап дайындағанға таңдау жасайсыздар, иә? Тұрақтылықты қалайсыздар. Және жылына 3-4 рет бізге Италиядан мамандықтар кеп, мына рынок новинки дейміз ғой, сол рыноктың жаңа шыққан технологияларын бізге енгізіп, соларды көмектеседі. Ол бізге өте көмек жасайды. Біздің елімізде соңғы жылдары мемлекет басшысының қолдауы бар. Жалпы мына мемлекеттен көмек қолдау, қаражат қолдаулар көптеп көрсетіледі. Бизнес жол картасы бар, тағы да басқа мемлекеттік бағдарламалар арқылы кәсіпкерлерге қаржылық қолдау бар. Осындай мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көріп отырсыздар ма сіздер? Иә. Бізде Атамекен деген ұлттық кәсіпкерлер палатасы бар. Иә, палатасы бар. Олармен біз жақсы жұмыс істейміз. Астана филиалымен бізді бәрі біледі сол жерде. Семинар жасайды, сосын жаңа басқа оқу жағынан да консультация береді, сосын тағы басқа информация да жібереді, иә. Жаңа шетелден бизнестер келеді. Тренерлермен. Иә, солармен де кездесеміз. Иә, бірдеме өзімізде мысалы түсінбейтін жағдай болса, Атаменге барамыз. Иә, қазір 2-3 жыл болды, Атамекен өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Пайдасы көп бізге. Сосын басқа жағынан біз несие аламыз дамудан банктен. Қандай несие алдыңыз? Өндіріс деген программасы бар. 6% жаңа өндіріске біз былтыр кредит алдық 65 миллион теңге 6%-ке. Ол өте жақсы бізге. Сонымен пайдаланып отырмыз. Көптеген кәсіпкерлеріміз дегенмен мемлекеттік қолдау көру, несие алу өзіңіз айтып отырған, несиеге қол жеткізу өте қиын, қол жетімсіз деп жатады. Сіз қалай ойлайсыз? Жаңағы несие жағынан оны даму көмектесті, бірақ тек қана бизнеске напрямую бермейді. Банкке береді, даму банкке береді, банк бізге береді. И банк жаңа қарайды бизнеске. Ол ақшаны қайда жұмсайды, қалай жұмсайды. Мақсатты жұмсаламайды. Сосын пайданы таба ма, таппай ма, бизнес планы бар ма, соның бәрін қарайды. Ол мен ойлайым дұрыс деп. Мысалы, оны қарамаса, сұрақсыз ақша болады сонда. Дәурен Бақытқазылы, мемлекеттен алынған қаражат, несие, өндірісті қанша пайызға көтеруге септігін тигізді? Жоқ, бұлай расында да мінекей айтып отырсыздар ғой, қазіргі кезде мінекей шағын және орта бизнесті елбасымыздың қолдауымен, елбасымыздың бұйрығымен мінекей көтеріп дамып келетір ғой. Оны бізде өзімізде көріп отырмыз оны. Мінекей жаңағында айтқандай, даму фондынан біз несие алып, мінекей қазір өзі кризис деп көп айтады ғой мысалы үшін. Біз осы жылдан бастап, осы жылдың басында тағы да бір завод аштық осы Астана қаласында. Сол несие арқылы мінекей несие алып, оны дамудан екінші қабат банкілерінен үлкен производство аштық. Италиядан оборудование алып келдік біз. Өзіміз бизнестан басқа, қазір басқа тағы да біз промышленный балмұздақ деп айтады ғой, сол промышленный балмұздақ шығарып отырмыз. Бұрын біз өзіміздің мына точкаларымыздан сататын болсақ, сату орындарынан болсақ, қазіргі мысалы үшін біз
магазин, әр магазинге де сатамыз. На эскимо дейді ғой, на палочке, сосын стаканчик деген мороженое бар. Сон бәрін қазір енгізіп келеміз. Сол на орта және шағын бизнестің даму программасын бойынша. Демек, тек маусымдық емес, жалпы өндіріске қояйын деп отырсыз. Жалпы өндірістіке қойдық, бастадық, Құдайға шүкір істеп атырмыз. Енді мінекей бірінші сезон дейді ғой, енді сезон аяғына көре жатармыз. Біздің режиссерларымыз эфирге берілген уақыттың таяп қалғанын айтады. Дегенмен де, мынау, сіздер Қазақстанға итальяндық брендті әкелген азаматсыздар. Италияда балмұздақ жасау бұл дәстүрге айналған, ұрпақтан ұрпаққа, әкеден балаға жалғасатын дүние. Сондықтан сіздерге де тілерім, бизнестеріңіз сәтті болсын. Біздің елімізде де бұл балмұздақ бизнесі дәстүрлі бизнеске айналсын деген тілек арнаймын. Рахмет. Эфирде жүздескенше, табысты болайық. Арма көрермен, Атамекен Бизнес Channel-дың тікелей эфирінде бағалар бағама. Бүгін сіздерге ішкі нарықта күрт қымбаттап кеткен майдың бағасы жөнінде баяндаймыз. Статистика комитетінің деректеріне сүйенсек, биылғы жылдың қаңтар-сәуір айларында дүкендегі сұйық майдың ел көлеміндегі орташа бағасы литріне 418,2 теңгеге тұрақтаған. Бұл өткен жылдың дәл осы кезеңіндегі бағадан 43,8%-ға артық. Күнделікті тұтынуға қажетті бұл өнімнің ең қымбаты Өскеменде сатылады. Литріне 466 теңге. Елордалық кендерінде сұйық майдың орташа бағасы 463, Семейде 3.